Қызық ТВ арнасына қош келдіңіздер. Бұл шығарылымда баршаңызды қызықтыратын әрі ойындататын тақырыпты қозғаймыз. Дәлірек айтсақ, жындар туралы болмақ. Жындар адамның ішіне қалай кіреді? Олар бізге қалай зиян тигізе алады? Олар қандай жерлерде жүреді? Сіздерге бұл видеоны толықтай көріп шығуға кеңес беремін. Себебі бұл өте маңызды тақырып. Адамдар мен жындар бір әлемде, бір уақытта bir жерде өмір сүріп жатқаннан кейін бұл тақырып қашанда өзекті болып қала бермек. Біздің қызық ТВ арнасы осындай маңызды ақпараттарды жиі жариялап отырады. Осынау қызықты видеоларды жіберіп алмас үшін біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен жындардың қай жерлерде мекен ететінін біліп алайық. Жын шайтандар тастанды жерлерде, айдалада, бұзылған үйлерде, шөлді жерлерде. Сондай-ақ, түнгі уақытта кез келген көл, теңіз, барлық су атаулының барлығы жын шайтандардың меншігіне өтетінін ұмытпаңыздар. Егер түнгі уақытта судың маңайынан өту қажет болса, мына сөздерді айтып өтуіңіз қажет. Аузу билляхи мина шайтани ражим. Осыны айтқаннан кейін жын шайтандар ол жерден қашып, сізге зиянын тигізбейді. Сондай-ақ, жын шайтандар лас кір жерлерде жүреді. Әсіресе әжетхана мен моншаларда, суға түсетін барлық жерлерде, қоқыс тастайтын мекендерде, имансыз адамдардың қабірлерінде де жүреді. Ал олардың басты мекенінің бірі базар болып табылады. Ал сіз білесіз бе, дуақанттар, яғни қара сиқырмен айналысатын адамдар, адамды дуалау арқылы оның ішіне жын кіргізеді. Мұның нәтижесінде ішіне жын кірген адам өте қорқынышты ауруларға шалдығады. Көп жағдайда жындар адамның ішіне өз еркімен кірмейді. Оларды мәжбүрлейді. Ал оларды адамның ішіне кіруге кім мәжбүрледі десеңіз, жауап мынау. Сыртыңыздан дуа жасаған адам мәжбүрлейді. Бұның барлығы дуа жасайтын сөздерді айту арқылы жасалады. Мұндай жағдайларда дуаның салдарынан адам ішіне кірген жын өз еркімен ол адамның ішінен сыртқа шыға алмайды. Тіпті сол жын сыртқа шығуды өз еркімен қаласа да бұл өте қиын процесс. Оны сол сиқырды жасаған адам шығару керек. Ал ол адамның кім екенін білмеген жағдайда мықты молдаға, емшіге баруға қажет. Есіңізде болсын, дуа қара сиқыр жасайтын адамға ем іздеп баруға мүлдем болмайды. Себебі олар жын шайтандардың одақтары. Жын кірген адам тек білікті молдаларға, Құранды жақсы білетін адамдарға барып, Құран аяттарымен емделуі қажет. Ал енді жын қалайша адам ішіне оңай кіруі мүмкін деген сұрақты ашып алайық. Ең көп жағдайда қара сиқыр жасайтын адамдардың алдына барған адамдарға жын шайтан лезде кіріп алады. Ал өзгеге дуа жасату үшін барған адам өзіне бірінші кезекте бірнеше жынды кіргізіп алады. Әрине, ол мұны бірден түсінбеуі мүмкін. Уақыт өте келе дуаны жасатқан адам есінен ауысып, жолы болмай жын шайтандардың мазағына айналады. Әрі ондай адамдарға молдада, мықты емші де көмектесе алмайды. Себебі өзгеге дуа жасату арқылы ол адам өзінің жанын жын шайтандарға сатып жіберді. Сонымен қатар тозақтан орын алды. Тағы да бір жағдайларда адам жын шайтандар тұратын жерді байқамай қиратып, немесе оларға байқамай зиянын тигізіп қойса, жын сол адамның ішіне кіріп кек алуы мүмкін. Мысалы, адам түнде алысқа тас лақтырып, жындардың бірін, тіпті бірнешеуін жаралап алуы мүмкін. Жындар адамға қарағанда өте көп, әрі олар тез көбейеді. Олардың ерекшелігі, олар адам баласын көре алады, есте алады, ал біз оларды есте де, көре де алмаймыз. Осылайша немқұрайлылық танытып, бостан босқа тас шөкелеп, сол жындардың бірін жаралап алсаңыз, сол жын сізден міндетті түрде кек алады. Олар кек алу үшін сол адамның ішіне кіріп, физикалық та, психикалық тұрғыдан да қысым жасап, денсаулығын нашарлатады. Сонымен қатар депрессияда жүрген, еңсесі салбыраңқы болып жүрген адамдарға да жын шайтандар оп-оңай кіріп алады. Қатты ашуланғанда, айқайлағанда, өкіріп жылағанда да сол адамның ішіне кіру олар үшін ашық тұрған есікке кіргенмен бірдей. Шегі қатып тоқтамай күлу де аса жақсы нәрсе емес. Мұндай сәттерде жындар адамды оп-оңай бағындырады. Мұхаммед пайғамбар, оған Алланың сәлемі мен саламаты болсын, ешқашан қырқылдап күлмеген, тек қана жылы жымиған. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.